Алжирде өтіп жатқан халықаралық энергетикалық форум аясында ОПЕК-ке мүше елдердің министрлері бас қоспақ. Мұнда көтерілетін негізгі мәселе мұнай өндірісін қысқартып, оның әлемдік нарықтағы құнын тұрақтандыру. ОПЕК бас хатшысының мәлімдеуінше бұл жиынға тек ұйымға мүше елдер ғана қатысады. Кездесудің нәтижесіне бүкіл әлем көз тігіп отыр. Өткені бұған дейін Венесуэланың табиғат байлықтарын бақылау министрі, егер мұнай өндіруші елдер Алжирдегі жиында қара алтын құнын тұрақтандыру мәселесі бойынша келісімге келмесе, оның бағасы барреліне 20 долларға дейін арзандауы мүмкін деген болатын.